Швецияда орман өрті әлі басылмай тұр. Ел билігі жуырда Еуропалық одақтан көмек сұрады. Осыған байланысты Италия өзінің мамандарын жіберіп, тағы екі ұшақ аттандырды. Джорджо Дзупо Римнен 9 сағат ұшып Швециядағы Юзделға жетті. Бұл аймақ Стокгольмнан 3 сағаттық жерде. Норвегиядан 6 тікұшақ келді. Италияда мұндай 19 ұшақ бар, тағы біреуі ертең келеді, яғни ертең 2 ұшақ жұмыс істейді. Мұндай ұшақ 1 секундта 6000 литр су шашады, сонымен қатар 10-12 секунд ішінде 6000 литрге дейін су жинайды. Швецияда орман өрті мамыр айында ауа температурасының күрт көтерілуінен басталған. Күн райының қатты суы елде 66 жылдан бері тіркелмеген. Ал мұндай орман өрті соңғы 12 жылда болмаған деп отыр. Табиғат апат аймағынан жүздеген тұрғын қауіпсіз жерге көшірілді. Еуропалық одақтан Грекия билігі де көмек сұрап отыр. Босқындардың ағынына төтеп бере алмаған ел билігі қаржылай қолдауға мұқтаж. Афиналықтар бірнеше Грекия аралындағы көші-қон орталығындағы мыңдаған босқындардың мәселесін шешу үшін қаржы мен қызметшілер қажеттігін алға тартуда. Бірінші келетін мемлекеттер қаржылай қолдаумен қосымша қызметкерлермен қамтылуы керек. Біздің ойымызша елге екі жақтан қысым көрсетуге болмайды. Яғни бір жағынан бізге босқындар ағылып келіп жатыр, ал екінші жағынан Еуропалық одақтың өзге елдерінен босқындарды қайта жіберуде. Өткен айда Афина, Германия және Испания елімен келісім шартқа қол қойған. Бұл құжат алғашында Грекияға құжат тапсырып, кейіннен өзге мемлекет одағына баруды шешкен азаматтарға қатысты. Қазіргі таңда Грекияның 5 аралында 18 мың босқын бар. Бұл көрсеткіш 2 есе артып кеткен. Үндістанның Нью-Дели маңындағы үлкен Нойда қаласында 6 қабатты ғимарат құлаған жерде іздестіру құтқару жұмыстары жалғасып жатыр. Құрылысы бітпеген көп қабатты нысан қасындағы ғимаратты да бүлдірген. Қираған үй бірнеше жыл бұрын салынған, онда тұрғындар аз болған. Негізінен құрылысшылар мекендепті. Біз үш адамның мүрдесін шығардық, оның кім екені әлі анықтаған жоқпыз. Қолдағы бар ақпаратқа сай, ол ғимарат күзетшісі болмаса жұмысшы болуы мүмкін. Ал мұны алғаш көргенде ғылыми фантастикалық фильм деп қаласыз. Бұл теңіз түбіндегі зертхана Италияның Генуя қаласында орналасқан. Ерекше жылыжай 8 метр тереңдікте орын тепкен. Онда көкөніс пен емдік қасиеті бар шөптер өсіріледі. Теңізде температура бір қалыпта сақталады. Бақша экологиялық таза судан нәр алады. Қажетті дәрумендерді сіңіреді. Тың тәсіліміздің нәтижесі жақсы. Бақшаға арнайы қондырғылардың көмегімен күтім жасалады. Жаңа технологиялар көкөністердің өсуін қадағалауға мүмкіндік береді. Бағбандар су астына тек жемісті жинайтын кезде ғана түседі. Аталған зертхананың шығыны да аз емес. Әр биосфераның құны 10-нан 20 мың еуроға дейін барады екен. Перизат Көмекбайқызы, Алматы телеарнасы.